Биыл Қазақстанның Өзбекстанға алюминия экспорты 10,5 есе артты. Көрсеткіш алғашқа 4 айда 2100 тоннаға жеткен. Арадағы алыс-беріс мұнымен тоқтап қалмайды, себебі көршіміз шикізат өңдеу қарқынын арттырған. Кейінгі жылдары елде алюминия бұйымдарын шығаратын бірнеше зауыт ашылып, Қазақстанмен тікелей сауда саттық дамыды. Өзбекстандағы тілшіміз Рауан Мыңбаев сөз алады. Бұл Ташкент іргесіндегі алюминий профилін шығаратын зауыт. Былтырғана іске қосылғаны. Қазір кәсіпорынға тиесілі екі бірдей өндірістік желі бар. Әрқайсысы 10 гектар аумақты алып жатыр. Мұнда жасалған алюминий бұйымдары әлемнің ондаған мемлекетіне экспортталады. Өндіріс қазақстандық шикізатқа негізделген. Қазақстандық компаниялармен логистика тұрғысынан еш мәселе жоқ. Тасымал үздіксіз жүріп жатыр. Екі ел арасында мұндай өнімдерге кедендік баж салығы алынбайды. Көлік шығындар жоқ деуге болады. Мақсатымыз зауыт қарқынын арттырып, экспорттың географиясын кеңейту. Кәсіпорын құрылыс заттары, жиһаз, тұрмыстық техника және автокөлік жасау ісіне қажетті бұйымдар жасауды жолға қойғаны. Негізгі тапсырыс ел ішіндегі компаниялар тарапынан беріледі. Дегенмен алыс шет мемлекеттер нарығын игеруге де қадам жасалып отыр. Соның ішінде ақш және Еуропа елдері де бар. Қазір біз әлемдік авто өндірушілерге алюминий бөлшектерін жеткізетін болдық. General Motors сынды алпауытпен алдын ала келісім жасалған. Ал жалпы екі зауытта жылына 50 мың тонна шикізат өңделеді. Одан бөлек кабель шығаратын кәсіпорында 12 мың дайын өнімге айналады. Қазақстаннан айына 600-700 тонна алюминий аламыз. Компания басшысының айтуынша, өндіріс орнын құрып, толыққанды іске қосуға 100 миллион доллар инвестиция жұмсалғаны. Қазір бір ғана өндірісте 1000 адам еңбек етеді. У нас сырье покупается от иностранных. Алюминий бізде негізінен шетелден сатып алынады. Соның ішінде Қазақстан негізгі сауда серіктесіміз. Бұл елдегі компаниядан алғашқы сатыдағы құймаларды аламыз. Айына 1000-1500 тонна өнім өңделеді. Осылайша көршімізде алюминийді дайын бұйымға айналдыратын кәсіпорындар қатары толығып келеді. Тек осы салада Қазақстанмен алыс-беріс миллиондаған долларға тең. Ал жалпы қос мемлекеттің сауда саттығы бір жылда 4,4 миллиард долларды құрады. Бұл санды 10 миллиардқа жеткізу жөніндегі міндет бар. Осы ретте қазақстандық кәсіпорындар Өзбекстанға шикізат қана емес, басқа да дайын тауар экспортын арттырғанын айта кеткен жөн. Рауан Мыңбаев, 24 KZ, Ташкенттен.